нұр сұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы сахнасында халық әні бөлімінің жаңа толқын дәстүрлі музыка кеші өтті концертте ақан сері бір сал мұхит мералыұлынан бастау алған әншілік өнерді жалғастыратын жас әншілер болашағынан зор үміт күттіретін дарын иелері өнер көрсетіп көрермен қошеметіне ие болды жаңа толқын деп атауымыз осы бір жас буынды жаңа толқынды жаңа әнш, әншілерді аса таныла қоймаған жұртқа бүгінгі концертке алып шығып отырмыз осы кеште майра уәлиқызының толқыма атты әуенін орындаған алуа қалымбекова дәл осы шығарманы таңдау себебімен бөлісті қазақта шоқтығы биік әндер дауысыңды көрсететін диапазоныңды көрсететін әндер көп қой бірақ та ә, дәстүрлі әндерде көбінесе ер адамдарға әндер выбор көп таңдау ал қыздарға келген кезде осы майра уәлиқызының әндері жақсы жатады қыздардың дауысына диапазонына әдемілігімен өзінің иірімдерімен ерекше кеште қорқыт ансамбілі мен шалқыма қалық би ансамблі республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары нұржан мейірхан Айныр қонысбаева айдос оңғарбай жандос иманбай дарын құдайберген арафат ысқақов жақсыгелді маясаров шолпан шарапатова Өзгері шерікбай бейбіт мұсаев сәулежан Жан Тағзиясында талантты жаңа толқын өкілдері өнер көрсетті ана мен ала моноспектаклі қалібек қуанышбаев атындағы қазақ драма театрының репертуарына енді жарты ғасырға жуық тарихы бар театр репертуары заманға сай жаңғырған классикалық туындылармен ұлттық және әлемдік драматургиямен толығып келеді мына кіші залымызда моно романстар кеші артистердің жеке шығармашылығына кең өріс сыйлау үшін біз көркемдік кеңес өткізіп шешімге келгенбіз сол кезде осы ана мен ала спектаклін көрермен назарына кіші залда ұсынсақ деп шештік қойылым шыңғыс айтматовтың ана жер ана повесінің желісімен сахналанды спектакльде ұлы отан соғысы кезінде ұлдарынан айырылған аналардың қасіретке толы тағдыры суреттелген төрт бірдей азаматын жер ананың қойнына тапсырған толғанайдың рөлін театр артисі бақыт жұмағұлова сомдады мұнда қазіргі заманның аналардың тағдырын біз қоса режиссер айдын салбан ол әдейілеп тұрып ә, осы қазіргі біздің ана халықтың ішінде болып жатқан осы жер бетінде болып жатқан аналар тағдыры ол қазақ жерінде емес ол әзірбайжанда россияда емес бүкіл жер бетіндегі аналардың тағдырын қамтыған бір сондай қойылым болды айта кету керек спектакль алғаш рет қалибек қуанышбаев атындағы театрда 2019 жылы сақналанған болатын сол жылы ана мен ала спектаклі владимир милосердов фатындағы актерлердің жеке жобаларына арналған фестивальде үздік спектакль номинациясын жеңіп алды елордада алғаш рет пасхалық хор фестивалі өтті шара аясында свято успенский ғибадатханасында үлкен пасқа жұмыртқаларының ауқымды көрмесі ұйымдастырылды оларды әшекелеуге нұрсұлтан Тара және қарағанды қалаларының кәсіби суретшілерінен бөлек балаларда да қатысты шараның басты оқиғасы әрине қызықты концерттік бағдарлама болды в этот життен аталмыш мерекелік іс шара қазақстандағы россотрудничество сотрудничество өкілдігімен қазақ ұлттық өнер университетімен қазақстандағы ресей және беларусь елшіліктерімен бірлесе ұйымдастырылды үш күнге созылған фестиваль аясында көптеген қызықты бағдарламалар ұсынылды атап айтқанда думай маи думай концерті түрлі хор ұжымдарының қатысуымен өткен шығармашылық кештер мен көз жауын алар көрмелер наша студенческая хоровая капелла бүгінгі концерттік бағдарламаға біздің хор копылласы екі апта бойы дайындалды мәскеуден келген ирина Варапаевамен бірге жұмыстеу істеу қызықты болды ол дирижер композитор және музыка танушы. оның деңгейіндегі кәсіби мамандармен бірге жұмыстеу біз үшін қашанда пайдалы тәжірибе болары сөзсіз қазақ ұлттық өнер университетінің хор капелласы концерт барысында грек латын және грузин тілдеріндегі шығармаларды шырқады концерттің жазбасы Нұрсултан қаласындағы орыс үйінің ютуб желісіндегі ресми арнасында қол жетімді. бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 29 мамыр күні наталья сас атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында голубцы по объявлению спектаклі өтеді Қалібек Қуаншпаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрында 29 мамыр күні ателло Қойлымын тамашалауға болады 29 мамыр күні жұмат шанин атындағы академиялық драма театрының труппасы асқаровтың аққайыңдары спектаклін ұсынады